ақштың қаруы ислам мемлекеті ұйымы содырларының қолына түскен болуы мүмкін. Пентагонның ресми өкілі Джон Кирби мәлімдегендей, дүйсенбі күні Америка әскерилері Сирияның Кобани қаласындағы күрттерге әуеден 27 контейнер лақтырған еді. Алайда бірнеше жәшік лаңкестердің бақылауындағы аумаққа құлапты. Көп ұзамай ислам мемлекеті интернетте америкалықтардың қаруы түсірілген мына кадрлар жариялады. Одан жәшіктердің ішінде оқ дәрі, гранаталар мен дәрі дәрмектер барын көруге болады. Қазір Құрама Штаттар бұл видеоны мұқият зерттеп жатыр.